Бүгінгі таңда мемлекеттік қызметтің сапасы артқан, бұрынғыдай бір анықтаманы алу үшін бірнеше есікті қағып табаннан тозатын күндер артта қалды. Қазір көп құжатты бір терезе қағидаты бойынша алып жүрміз. Ол үшін толық жағдай жасалған. Мәселен, Көкшетаудағы халыққа қызмет көрсету орталықтарының 31-інде өзіне өзі қызмет көрсету секторы бар. Пандемия показала то, что действительно Пандемия кезінде тұрғындар Егов мобильді қосымшасы арқылы өзіне керек анықтамаларды алуды үйренді. Біздің мақсатымыз халықты жаңа технологиялық мүмкіндіктерге үйрету. Әсіресе қазіргідей қиын жағдайда бұл маңызды болып отыр. Осы уақытқа дейін онлайн түрде оқыту шараларын жүргіздік. Мемлекеттік қызметті алудың тағы бір тиімді тәсілі бейне халыққа қызмет көрсету орталығы қосымшасы. Оның көмегімен азаматтар бейне камера арқылы операторлармен байланысып, мәселесін шеше алады. Бүгінгі таңда аталған қосымшада 22 мемлекеттік қызмет қолжетімді. Со второго квартала 2021 года. 2021 жылдың 2-тоқсанынан бастап, естуші мемлекет концепциясының негізінде нәтиже өтініш жобалары іске қосылды. Соның арқасында тұрғындар өзінің кез келген проблемасын шеше алады. Бұдан бөлек тұрғындар қызмет көрсету сапасы төмен кез келген мемлекеттік органға арыз түсіре алады. Сонымен қатар бұл жүйелер арқылы салық төлеуге мүмкіндік бар. Қазір Егов Мобайл мобильді қосымшасы арқылы жеке куәлік, ПТР тест нәтижесі, баланың туу туралы куәлігі секілді маңызды цифрлық құжаттардың 13 түрін алуға болады. Осы күнге дейін сервистің шарапатын күллі аймақ көріп отыр. Жансу Жиенқұл, Дархан Мыжбаев, Әмір Қошыбаев, Көкше ақпарат.